Өндіріс орындарында қайғылы жағдайлар болмас үшін қайтпек керек. Бүгін Самұрық-Қазына қорының ұйытқы болуымен Нұр-Сұлтанда тұңғыш рет Health and Safety форумы өтті. Шетелдік сарапшылардың қатысуымен болған басқосуда осы өзекті мәселенің жай-жапсары жан-жақты талқыланды. Самұрық-Қазына еліміздегі ең ірі жұмыс беруші компания болып саналады. Өндіріс орнында жалпы саны 250 мың жұмысшы бар. Басқарма төрағасы Алмас Адам Сәтқалиевтің сөзінше, мұндағы қызметкерлердің қауіпсіздігі ұдайы басты назарда. Форум в области охраны труда. Біз үшін адамның өмірі мен денсаулығы өте маңызды. Мұндай шараның жиі өтуінің пайдасы орасан деп білемін. Өйткені осы жерде өндіріс орындарындағы оқыс жағдайлар мен қайғылы оқиғаларды болдырмаудың жолдары айтылады. Қор өкілдері өндірістік компаниялардағы оқыс жағдайлар санының төмендеуіне септігі тигендерін айтады. Мәселен, 4 жыл бұрын жұмыста жүріп 165 адам түрлі дене жарақатын алған болса, өткен жылдың дерегімен бұл сан 35%-ға азайған. Бірақ компания басшылығы бұл әлі де жоғары көрсеткіш деп санайды. Сондықтан мәселені шешудің жүйелі жоспарын құру қажеттігі айтылды. Алдымен мекемелердегі қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыру қажет. Бұл тек қатардағы жұмысшыларға ғана емес, басшыларға да қатысты. Сондай-ақ қызметкерлердің біліктілігін арттыру, шеберліктерін шыңдау сынды шараларды да ұмытпауымыз керек. Форум аясында қор тобының 13 ірі компаниясының топ менеджерлері жеке міндеттемелерге қол қойды. Олар өздері үлгі бола отырып, еңбекті қорғаудағы озық тәжірибені енгізуге және қызметкерлер үшін қолайлы жағдай жасауға жауапты болмақ. Бұл бағыт бойынша маңызды рөл атқарған Самұрық-Қазына 2022 жылды қауіпсіздік жылы деп атады. Руслан Әбдіхалық, Денис Храмов, КТК.